қазақ халқының салт дәстүрін ұлықтаған Атамұра мәдениет орталығы ашық есік күнін өткізді. Мәдениет ошағына келген кішкентай балғындарды мекеме ұжымы қарсы алып, орталықтың тарихынан сыр шертетін мұражаймен таныстырды. Орталық екі күн бойы 600-ге жуық келушілерге есігін айқара ашты. Бұдан соң кішкентай қонақтар үшін қазақтың ұлттық киімдері мен ұлттық аспаптары көрмесі ұйымдастырылды. Бабалар мұрасымен жақын танысқан балалардың тарихи таным көкжиегі кеңей түсті. Кез келген бұйымды, киімді, тіпті тағамды да осы сандыққа салып сақтағанбыз. Сандыққа салып алып жүруге өте қолайлы. Бізде сандықта сақталып ол бабаларымызды кезіткендеріміз. Бүгіндікке балабақша тәрбиеленушілері және қаламыздағы Мәшһүр Жүсіп атындағы ғылыми мектептің бастауыш сынып оқушылары келіп тамашалап жатыр. Балалар бұл жерде бір жарты сағат уақыт өткізеді, бірақ жарты сағатта сол саналарына теңізге құйған тамшыдай ұлттық болмысымызды, ұлттық дүниелерді таныстырып кетуге тырысып жатырмыз. Кішкентай қонақтар ұнатқан шараның бірі ертегі қойылымы. Балғындар бұл күні үйшік қуыршақтар ертегісін тамашалады. Атамұра мәдениет орталығының сиқырлы әлем қуыршақ театры 2021 жылдан бастап жұмыс жасайды. Кейіпкерлер жалпы осы Атамұра мәдениет орталығында қарасты ауылдық клубтың әдіскерлері, мәдениет қызметкерлері жасайды. Өскелең ұрпақты ата-бабаларының тарихы, һәм салт-дәстүрімен таныстырып, отанға, туған жерге деген патриоттық сезімін ояту мақсатында аянбай еңбек етіп келе жатқан мәдениет орталығына 30 жыл. Осы уақыт аралығында аталмыш мекеме талай жеңісті де жемісті жетістіктерге қол жеткізді. Қысқасы атқарылған жұмыс көп, нәтиже де қомақты.